Ақштың солтүстік Каролина штатындағы екі аралда жарық сөніп, 10 мың адам эвакуацияланды. Төтенше жағдай Атлант мұхиты жағалауындағы Окракок пен Гаттерес аралдарында болды. Жұмысшылар қос аралды құрлықпен байланыстыратын жаңа көпір салу кезінде су астында жатқан кабельді зақымдаған. Мамандар қос аралға қайта жарық беру үшін бір аптадай уақыт кетеді деп отыр. Ал кірісінің басым бөлігін туризм құрайып отырған қос мекенге едәуір шығын келейін деп тұр.